24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Әр жыл сайын Астананың мәдениет өмірі мен демалысы көркейіп, қанық түстерге боялып келеді. Бұған дәлел елордада әр қашан ұйымдастырылатын әлемдік тұсаукесерлер, халықаралық арт көрмелер мен ауқымды концерттер. Дегенмен өткен маусымның шараларынан халық жадында қалғаны қайсысы? Осы сұраққа жауап іздеген тілшіміз қала халқына жүгінді. Айта кету керек, Астана опера мемлекеттік опера және балет театры елорданың мәдени өмірінде ерекше орынға ие. Осы жылдың ішінде ұжым халықты бірнеше премьералармен қуантты. Оның ішінде «Богема», «Роден», «Спартак», «Тоска» операларын ерекше атап өтуге болады. Маған операдан гөрі балет қатты ұнайды. Өмірде де ән салғаннан гөрі би билегенді қалаймын. Театр сахнасына тамашалағандардың ішінде Борис Айфманның «Роден» қойылымы көбірек ұнады. Бойжеткенің сөзінше балеттің оған әсер еткені соншалықты тез арада Астана модерн техникасынан дәріс беретін ұстаз іздей бастаған. Десек те маусым барысында драмалық ұжымдарда әріптестерінен қалыспады. Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театры елорда көрермендерін Жаннадар қойылымының тұсаукесерімен қуантты. Горки атындағы мемлекеттік орыс драма театры көпшілікке Агулянскийдің керемет туындысы «Торғай ұясын» сыйлады. Белгілі болғандай, биылғы жылдың көптен күткен оқиғасы Астана балет хореографиялық ұжымының әлем балетінің премьерасы еді. Астана балетінің осындай жиі өнер көрсететін қыздардың өнері көңілімнен шықты. Отандық болған «Богема» операсында да болған едім. Бұл шынымен де вокалистерімізді мақтан тұтатынымыздың бірден бір себебі болды. «Мугам» ұжымының концерті де жүрегімді жаулап алды. Үстіміздегі жылдың мамыр айында 11 елдің үздік музыкант аспапшылары фортепиано әуенімен халықты таң қалдыру үшін Астанада бас қосты. Бұған қоса, елордада Астана Piano Passion жас пианистердің халықаралық байқауы да ұйымдастырылды. Сол көктемде Қоланшы галереясының келушілері испандық Максам қару-жарақ өндіріс компаниясының ерекше көрмесіне тәнті болды. Өзгелерімен бірге елордалық тілшілер де сиқыршылар шоуы, сахнадан сәлем театр фестивалін, әскери оркестрдің шеруін, корей джазының кеші сияқты іс-шараларды ерекше деп тапты. Бас қаламыздың мәдени шаралардың жаңа маусымына санаулы күндер қалды. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест-тайдарынан біле аласыздар. Версаль Монаха мектебінің өкілі мүсінші Ли Уфанның қолынан көшті. Бұл қозғалыс табиғат элементтері кездесетін кескіндеме мен мүсіннің минимализміне арналған. Көрмеге Париждің Помпиду орталығындағы заманауи өнер мұражайының бұрынғы директоры Альфред Пакмен жетекшілік етті. Версаль Монаха мектебінің өкілі мүсінші Ли Уфаның қолына көшті. Бұл қозғалыс табиғат элементтері кездесетін кескіндеме мен мүсіннің минимализміне арналған. Көрмеге Париждің Помпиду орталығындағы заманауи өнер мұражайының бұрынғы директоры Альфред Пакмен жетекшілік етті. Ли Уфан әлемді өзінің шынайы кейпінде таныту бағытында жұмыс жасап жүрген концептуалист суретші. Ол 1936 жылы Кореяда туып, елдің басынан өткерген жағдайлардың куәгері болды. Нәтижесінде суретші Жапония мен Францияда өмір сүріп, еңбек етеді. Аталған елдерде абыройға бөленді. Корей суретшісі Ли Уфанның экспозициясы өткен ғасырдың 60 жылдарындағы мүсін өнерін бастан аяқ өзгерткен тұжырымдамалық жұмыс топтамасын таныстырады. Суретшінің жұмыстары минимализммен ерекшеленеді. Яғни ол көбінесе 2-3 затты ғана бейнелейді. Дегенмен оның қолынан шыққан туындылары түйсікті түрде халыққа түсінікті болып шығады. Ли Уфан тек табиғи заттар мен оның ішінде Шығыс Азияға тән дәстүрлі материалдарды қолданады. Көбінесе олар пигменттік бояулар, жібек, кенеп, ал мүсіндік композицияларын ол болат пластиналар мен кәдімгі тастан жасайды. Ли Уфаның адамды медитацияға сүңгуге еліктіріп әкететін мүсіндері Версальде қазан айына дейін қойылады. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.